Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарда даңқты дәрігер Александр Миляевтің 80 жылдығына арналған еске алу кеші өтті. Ол өмірінің басым бөлігін медицина саласына арнап жүздеген шәкірт тәрбиелеген. Александр Миляев 1942 жылдың 20 қарашасында дүниеге келген. Семей мемлекеттік медициналық университетін тәмамдап, кәсіби мансабын бастайды. Ал 1970 жылы Павлодар облысына ауысып, облыстық ауруханада терапевт, кардиолог, нефролог біліктілігі бойынша 10 жылдан астам уақыт қызмет етеді. Сонымен қатар денсаулық сақтау басқармасында да еңбек етті. Әріптестері оны өз қызметін бар ынта жігермен атқаратын деп еске алады. Өзінің білген ғылымдарын білген өзінің тәжірибелерін маған көрсетіп, үйретіп осы жұмысты мінекі осы күнге дейін, әлі күнге дейін істеп келемін. Міне 35 жылдың аумағында болды. Білікті дәрігердің жары Ольга Йост ол үйде отырса да өз пациенттерін ойлап отыратындығын айтады. Бар жоға 4 сағат демалып, қалған уақытын сүйікті қызметіне арнайды екен. Энергиясы да артынан ерген шәкірттеріне айтары да өте көп еді. Тіпті пациенттердің де алғысына жиі бөленетін. Александр Дмитриевич көп адамның өмірін құтқарды. Мен де оның алдынан өткенмін. Сондықтан алғысым шексіз. Нағыз істің адамы ол қызметін барын салып істейді. Александр Дмитриевич медицина тілінен бөлек емделушілерді рухты сөздерімен жігерлендіретін, өмірге деген құлшынысын арттыратын дейді әріптестері. Еске алу шарасы барысында ардақты дәрігердің өмірбаяны айтылып, лайықты есім ұмытылмайды атты деректі фильм көрсетілді. Кәсіби білікті маманның есімі ұлым дейтін ұлты барда ардақтала берері сөзсіз. Зұлқарнай Ермұратұлы, Евгений Мәхченко, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.